Мен 128 шығарма жазған Тұрсын Жұртбаев. Діннен де қазақ тілінен де хабары бар адам. Дәстүрге сүйенген заң қабылдау керек. Ғылым тәуелсіз болу керек. Пржевальский кезінде жазған, қазақтарға заң керегі жоқ. Бұлардың дәстүрінің өзі заңнан жоғарыда. Иттен құлын туады. Дәлелде дейді, соны иттен құлын тудырып береді. Ғылым тәуелсіз. Ұлттың киесіне тиісу үдесі байқалады. Бұл ұлтты ыдыратудың басты ұстындарының бірі. Ауызы күнделікті айтып жүрген уағыздарды айтайық. Әруақ деген сөз айтылмасын. Әруақ жоқ дейді. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бүгін тағы өздеріңізбен ұлттың ұстын айдарында жолығып отырмыз. Бүгінгі біздің қонағымыз алаштанушы, абайтанушы ғалым ағамыз Тұрсын Жұртбай ағамыз. Тұрсын аға, бүгінгі сұхбатымызға қош келдіңіз. Рахмет. Тұрсын аға, өзіңіз осы алаш мұраларын зерттеп жүрсіз. Мына абай мұраларын бірнеше еңбектер жазып жүрсіз. Осыған байланыстағы, осы абайдың негізгі осы қалдырған мұрасындағы негізгі идеясын және одан берін бізге алаш мұралары арқылы жеткен осы идеяның негізгі ұстынын айтып берсеңіз, идеясын, негізгі мәнін бізге айтып берсеңіз. Бұл бір кездесудің, бір әңгіменің арғауы емес. Жаңа өз сөзіңді айтып өттің, ұлттың киесіне тиісу үрдісі байқалады деп. Қазіргі көзқарастар, діни фәлсапалық көзқарастар, абайдың көзқарастары, алаштың ұлттық идеясы және бүгінгі күндегі оның тармақтары дегенде дұрыс түсінбей, ұлттың киесіне тиісу үрдісі байқалады. Бұл ұлтты ыдыратудың басты ұстындарының бірі. Ұлтты ыдырату туралы империялық майдандар жүріп жатыр. Мысалы, Ресейде Мединский басқаратын православный славянский империя одағы бар. Президенттің жеке басқаруында. Бұрын Дугин басқарған. Осы және басқа да империялық, жаһандық, жаһаннам саясаттары қазір қазақ ішіне дендеп кіріп, оған өзіміздің киеден туған, киесізден бара жатқан ұрпақ қатты араласып кетті. Сондықтан да мен бұл мәселені әрқайсысына бір шолып жатпас үшін бірнеше мысал келтіремін де, осының түпкі себептеріне 3 тақырыпқа бөліп айтқым келеді. Бұл әрқайсысы жеке-жеке талдауды қажет етеді. Бірақ оған орайма мүмкіндіктің реті келмес. Осы ыдыратудың себебі жаһандық. 1860 жылдары дүниежүзілік масондық ұйым құрылған кезінде соның
бағдарына жазылған. Оны Израильдің екінші президенті өзінің естелігінде жазады. Уахап бағыты еврейлердің ұйымы оны исламды ыдырату үшін құрылған және қаражат орталығы Лондон болады деген. Қазіргідей сол. Оған салафиттер қосылды. Солардың ішінде құраниттер шықты. Бұл не деген сөз? Оның астары қайда жатыр? Бізге осы бағдардың нақты себептері мен салдарын ашу керек. Ауызы күнделікті айтып жүрген уағыздарды айтайық. Әруақ деген сөз айтылмасын. Әруақ жоқ дейді. Өзі діни ұстаным құрса бағытта. Ал әруақ деген сөзіміз не? Әр рух. Әл Фараби дейміз ғой. Әр шалғаулық. Рухы рух. Жан. Жан бар. Барлық дін кітаптарында, оның ішінде Құранда да жан бар. Жан ең соңғы рух. Алланың жарықты жаратқанындағы бірінші себебі. Егер рух болмаса, онда мына дүниеде ешқандай мағына келмейді. Яғни рух дегеніміз иманның өзі. Иман дегенде жай сөз емес ол. Ұғымдардың жиынтығы рух. Ал әруақ жоқ десе, онда ол ислам үшін неге күреседі? Қате, терминді қате түсінгендіктен оны соғысудың бір амалы ретінде айналып отыр. Осы бағыт қайдан шыққан? Бұл тек қана 19 ғасырдағы масондық ұйымдардың программасынан кейін ғана емес, одан да ау бастан келе жатқан ағым. Барлық дін атаулылар аттары басқа, бірақ бәрінің себеті біреу. Бір шындық бар, хақ. Алла деген алғашқы деген сөз, бірінші. Бір хақ бар. Хақ ең басты. Жаратушы бар, бір. Одан кейін барып, жаңағы иман жарықты мойындағаннан кейін барып, енді оған қалай жету керек, тану керек оны дегенде барып діндер бөлінеді. Қасиетті кітаптары бар: Тәурат, Інжіл, Забур, Құран, Буддада, Тәңірде бәрі бір жаратушы бар, шындық. Тәңірде атаймыз, тағы басқа. Енді төменге келгенде бөлінеді. Жаңағы кітаптар арқылы сол Аллаға жетудің жолдары. Қай миллет, қай тұрғыдан соған жетеді. Қалай жолы. Біз Құранға негізделеміз. Құран оқу құралы ғой енді. Онда шариғат бағынамыз. Шариғаттың 4 сатысы бар Құранда. Шариғат. Шариғаттың басты заңдылығы Тәурат, Забур, Инжил сияқты хақ бар. Жаратты соның кез, жарықты бәрі. Енді біз Мұхаммед оның елшісі дейміз. Құран арқылы таратып оқимыз. Христиандарды Иса, бірақ олар оны Құдай дейді. Бізде Құдай біреу. Анау соның жақында Мұхаммед пайғамбар.
жойттарда пайғамбар. Ал мың христиандықтың оянғанша дүниежінде грек өркениеті болған. Оны кім жаратты? Осыдан келіп айырмашылар туындайды. Бұны біздің әңгімеміз емес. Енді шариғатта 7 заңды мойындауың керек. Алла хақ. Мұхаммед оның елшісі. Құран жалғыз және шын. Осы 3 нәрсе шариғаттың заңы. Сен оны мойындамасаң, ислам дінін қабылдай алмайсың. Осырадан барып, ары қарай 8-9 ғасырда үлкен танымдық айырымға бөлінеді. Осы жерден санадағы жарықшақ басталады. Бүгінгі салафиттердің, уахабистердің, құраниттердің, тағы басқа да әртүрлі ақымдардың түпкі жарықшағы сонда. Дүние ақыл ой иелері екіге бөлінген. Қадимистер. Олардың ұстанғаны былай. Алла бір, Құран шын, Мұхаммед оның елшісі. Құран жерге түскен кезде дүниені кемелдікпен жаратқан. Оған ешқандай өзгеріс енгізуге болмайды. Құран жаратылған кезде мына столдың үсті дастархансыз тұрма, емес. Ол солай тұру керек, боянбау керек. Өзгеріс әкелу Құранға қарсылық. Мұна сәлдемен жүру, мойын жағасыз шапан кию, сираққа дейін көтеріп ұстау, жалаң аяқ жүру, тағы басқа, біз солай қабылдаймыз дейді. Жүрді ғой. Астанада жүрді. Өзгертпеу керек. Содан 1860 жылдары уақап жолы. Салафит жол дегенді ойлап тапты. Осы. Міне, біз әр рух дегенде, ең бірінші әр уақыт деген өліп қалған адамның сүйегі емес. Рух, жан, иман. Осыны түсінуіміз керек. Міне, осындай ғылыммен, Абайдың айтқаны бар, ғылыммен мына дүниенің сырын біліп, оның бір қақ екеніне көз жеткен адам шын мүмин дейді. Бұл жай ғана дін жолы емес, таным, имани, рух азаттық. Оны ешқашанда шатастыруға болмайды. Рухсыз ол тірілік. Ал рух неге ұйыған? Иманың неге ұйыған? Ал иманның шарттары мүлдем басқа. Ол сәлдеге сақал жіберуге, қысқа балақ киюге, жанаяқ жүруге бағытталмаған. Ол жай ғана тіршілікке байланысты, араб құмындағы ыстық жеріндегі тіршілікке байланысты шыққан дәстүрлер, сол елдің дәстүрі. 40 градус аязда шолақ балақ дамбалмен жүріп көр. Міне, осыған кеп, әбден ұлт азаттық көтеріс жеңгенде, арабтың барлық елі 20 ғасырдың басында ең сол Түркияға дейін азаттыққа жетті. Ғылымның тілін, қараудың тілін білді. Абайдың ар жағы дәл қарап, соның біл. Өз қаруын өзіне қолданып білім ал дейтіні Абайдың осы. Ал бұл қозғалыстың қазақ даласына әкелгені 1902 мен 1904 жылдардың арасындағы Қоянды жәрмеңкесінде Құзырқат.
Ол Қозырғатты Шаймерден қосшы қылып, Науан Қазіреттер бастаған, ел ішіне жүріп таратқан, ал оған жазуға Жақып Ақбаев, Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсыновтар қатысып, Қалел Досмұхамедов, Мұхамеджан Тынышбаев автономия ұйымын құрған Петербургта 1945. Одан программалар бар. Сейдалин, Жақанша. Содан кейін барып Қояндыда Қозырқат жариялады. Сонда 5 талап қойылады. Сол 5 талап Алаштың бірыңғай ұлттық біртұтас идеясына айналды. Айырмашылығы Қоянды жәрмеңкесінде діни қозғалыс ретінде шыққандықтан, онда бірінші дін мәселесі деп қойылды. Міне осыдан келіп, саяси күрестердің арқасында және 1000 жылдаған тәжірибені ескере отырып, біртұтас Алаш идеясы қалыптасты. Бірінші, ол саясатқа келді. Абайдың өлеңдеріндегі айтылған сөздермен Алаш идеясы оқып бірдей шығады. Бірінші, жер және жер. Жер отаның, жер сенің діліңмен, тіліңмен, дәстүріңмен өмір сүріп дамытатын кеңістік. Жер сенің отаның. Сондықтан да болашақ Алаш жұртында жер ортақ, сатылмауы тиіс. Жерді сатқан, отаныңды сатқанмен бірдей. Жерсіз дүние жоқ. Барлық Алаштың көсемдерінің, қайраткерлерінің мәселесінде бірінші жер. Жерсіз ел жоқ. Ал сол жерді қалай пайдаланды? Абайдың жер деп Абайдың сары өлең айтатын сол. Екі сол жердегі астындағы, үстіндегі, аспандағы байлығын сол бөлінген тұтастықта игеріп, Алаштың мұқтажын өтеу. Жерден шыққан бір түйір тас әр азаматтың Алаштың кеудесіне түйме болып қадалу керек дейді. Өзіндікі дей алмай, өз малыңды, сапырылды байлығың, баққан жылқың дейді Абай. Оған ие болмасаң, өзіңнің малыңды өзімдікі дей алмайсың, жоқ. Үшінші, сол жерден өндірілген өнім бір үшін әр Алаштың азаматының кеудесіне тоқыма боп тоқылу керек дейді. Жылту керек. Өзің өндіріс шығару керек дейді. Ал бізде Қазақстанда мен 2012-13 жылғы мәліметім бойынша, кейін өзгермеймін, қазақтың жерінің 67% шет азаматтарының қолында. Қазақ емес. Қазақтың жерінен өндірілетін 74, 86, қазір 74-ке түсті білмеймін. Пайызы Ким Ир Сен Машкевич Ташкевич тердің қолында. Мәсиевтің жері бар. Солтүстік Қазақстан Мәсиевтің жері әлі алынған жоқ. Қалай. Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсіреп, Шәмердің Нүпсапонның ауылы 50 метрден кейін шарбақпен қосылып тұстаған бос үйлер қаңырап тұр. 50 метрдің арғы марке, 50 метрдің арғы жер жоқ. Кімнің жері? Атамекен кім? Баталов, Мәсиев, Жақсыбек. Бүкіл ауыл солтүстік Қазақстан. Ал отаның қайда?
арқалықтың түбі Терехинкенің жері, Құлагиннің жері. Бізде бір мына аңшылық сағбасы заповедниктер деген бар ғой, қолықтар. Соның 85% өз ұлттар игереді. Қайда? Қазір қалай екенін білмеймін. Ол игерілмей жаңағы болмайды. Өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолыңнан кеткен соң енді жүргің дейді. Міне Абайдың айтып отырғаны осы. Үшінші, төртінші мен қатысты. Тіл, дін, діл бірлігі. Алаш кеңістігінде үстемдік құру керек. Тілді айтпай-ақ қояйын. Қазір бетіміз теріс бұзылып кетті. Өздерінің есептері бойынша әлеуметтік табысы қазақтың 73% қазір өздері орыс тілінде сөйлеседі. Дін жаңағыдай парша-парша шығып кетті. Қалай қолдастанмай қалдық? Оны білмеймін. Кезінде Қазақстанның дін басқармасы 5-6 жазушыны шақырып, осы дін туралы айтыс жүргізіп, содан кейін сәлде кию, хиджаб кию туралы заң шығарайық деп бізге ақыл айтады. Мешіттің бәрінде сол қаптар жүр. Ол болмайды. Сақалды қалай жібереміз? Соңғы мен айттым, сендер осының қайдан шыққанын білесіңдер ме? Білеміз. Уағабистер кім? Кім бастады? Білеміз. Салавиттер білеміз. Құранитер кім басқарады? Білеміз. Ал енді соның өзінен неге бастамайсыңдар? 2 жылда бір $2,5 миллиард келіп тұрады дейді. Біз сосын оны тоқтата алмаймыз дейді. Онда несіне төгілесіңдер? Ендіше қолдарынан келіп тұрған нәрсе. Қыз баланың 5 елі етегі үшін, ұл баланың 5 елі сақалы үшін, осыншама дауып күрес айтқанша. Ана кіндігі мен жүндігі көрініп жүрген қыздардың етегі неге тимейсіңдер, өздерің депутаттарынан бастап? Оған неге тиым салмайсыңдар? Дедік. Деді. Енді жауап қыз текелер туралы заң шығарды, дұрыс деп. Міне демократия. Қайда? Өйткені әдепсіз. Үшінші діл. Көші. Менталитет ұлттық. Таза болмай, ол ұлттың діні де, тілі де, жүрегі де, жаңағы әр рухта таза болмайды. Жаңағы киесіздер, киеліге тиісіп жүрген киесіздер содан шыққан. Міне, 5-ші соңғы. Дәстүрге сүйенген заң қабылдау керек. Ғылым тәуелсіз болу керек. Сол арқылы Жапония сияқты ұлттық демократиялық мемлекет құру керек. Пржевальский кезінде жазған, қазақтарға заң керек жоқ. Бұлардың дәстүрінің өзі заңнан жоғары тұрады дейді. Біздің бір заңымыз қазақ тілінде жазылды ма? Біздің заңымызды кеше Конституцияға дейін қайдан. Мен аудармашыға сен түсіндіріп бер деп отырып түсіндім. Мен
128 шығарма жазған Тұрсын Жұртбаев. Діннен де, қазақ тілінен де хабары бар адам. Қазақ тілді газеттерінің тақырыптарының өзінің тең жартысы. Ағылшын алфавитімен подкаст, маткаст деген сияқты сендерін қолданатындар. Подкасттың қазақшасы бар ғой. Неге? Әдебиет теориясында 100 термин диссертация қозғалса, 100 термин алынса. Соның 99-ы қазақша емес. Егер қазақ тілі әдебиетінің қасиеттерін қазақша түсіндіріп бере алмаса, онда қазақ әдебиеті жоқ. Бұл неге? Өйткені дәстүрге негізделмеген. Бәрі аударма. Аударма. Ертең менің қазір подкаст деген түсінбей отырғаным сияқты, оларда жеке мекеме деген түсінбейді. Жеке хабар деген түсінбейді. Парадигма болып кетеді. Сондықтан да дәстүр сақталу керек. Амандық бірінші, амандық 100 жыл өтеді. Егер бар қазақ ұлты бір идеяға бірігіп, бір тілде сөйлеп, бір дінге еріп, бір тілде болса, сәлеметсің бе деп тұрса, біріне қандай зайырлы қоғам дегеніміз сол емес пе? Ал біз соған заң шығарып ете алмаймыз. Қашан қазақ тілінде бір заң жазылады? Өздеріміз бас-басына би болып кетті деген заң. Ғылым тәуелдісіз болмай, ақыл-ой тәуелсіз болмайды. Мені ғалым дейді жұрт. Алдыма монография жазғам. Мен тәуелсіз ғалым емеспін. Тапсырыс берсе, ақша берсе, қаражат берсе, шығарса, айтса, соның бір тиын тебеніне жаным салып істеймін. Жарайды, мен зейнеткермін. Балаларым бар, ырыздығым айырылар. Ал енді бала-шаға асырап жүрген ғалымдар қалай күн көреді? Соңғы солардың айтқанын істейді. Иттен құлын туады. Дәлелде дейді, соны иттен құлын тудырып береді. Ғылым тәуелді. Жапонияның бақытын ашқан ғылымның нәтижесі тәуелсіз болу керек. Сен міне, әуелі соның нәтижесін бұлай болсын деп айтады, қалай болсын соған әкеп тірейсің. Ғылым тәуелсіз болмай, ақыл-ой тұсаулы болса жоқ. Содан кейін барып, ұлттық демократия болу керек. Ұлттық демократия. Ұлттың мүддесі емін, еркін, ашық, талданып, қойылып, шешілу керек. Ұлттың мұқтаждығы ғой. Ол үшін қарсы пікірде, қосқан пікірде айтылу керек. Содан кейін барып, Жапония сияқты үлгіді алып, тәуелсіз мемлекет құру керек дейді. Міне, сонда біздің жаңағы киелерге, ұлттық киемізге тиісіп отырған қасиетсіздер өз-өзінен жойылады. Міне сенің бір жолғы қозғағандағы бір сөзіңнің әруақ дегеннен шығатын сөздің қысқаша ғана түсінігі осы. Ал түпкі мақсатымыз толық адам дейді. Мен толық адам туралы 2 томдық кітап жазып шықтым. Сонда осы әдмисияқтан бастап бүгінгі ең соңғы нүктесі қойған жанның ең соңғы нүктесі не? Соңғы дейін түгел қамтылған. Ол қысқаша ғана айтайын,
Аха. Құнанбайдың Абайға айтқаны. Абай Құнанбайды бәдуәмді жаңа оқып отырсыз ғой, әке, қылын артта қалыпсыз ғой дегенде, Құнанбай айтыпты. Әй, Абайжан ай, мен кінәлімін. Сен медресені бітіргенде соңғы шайыңды жайлауға шығамыз деп емтихан тапсырмай алып кетемін. Сен сонда бәдуәнді қайта тапсырып тәкрарламапсың ғой. Шал оққан екенсің ғой. Бәдуән ғылымның басы емес пе? Баста болмай ештеңе болмайды. Түбітік. Ең бірінші, онда шариғаттың дегісі бар. Бір негізін айт. Шариғаттан кейінгі саты тарихат. Ол шариғатқа қалай жету керек? Біз 11 сопылық тарихат бар ма? Әр тарихаттың өз жолы бар. Әркімнің өз шарттар бар. Бірақ міндетті түрде ол шариғатқа бағынып келу керек. Бәр тарихатты білгеннен кейін біздің сопылықтардың жолы. Иә. Мағрифатқа көшуіміз керек. Жаңа бір алдыңған күнде айтып қалдың. Ақ жүрек. Шәкәрімнің айтып отырғанда сол. Абайдың жүрегің ағарсын деген. Мағрифат дегеніміз жүрегіңнің түгелі, жан, дүние, ақыл, ой. Ең басты мақсат ар ілімін игеру. Мағрифаттың әр тарауы бар. Біз соның ішінде мысалы, жаңағыдай ақ жүрек дегенді алып аламыз. Жүрек 4-ке бөлінеді. Ауру жүрек, дертті жүрек, кесілі жүрек, ақ жүрек. Ақ жүректің өз сатыға бөлінеді. Соның ішінде ең соңғы әл-хас деп көреткен. Бұл қайым пайғамбардың дәрежесіне жеткен кезде. Бұл деймін өдінен бөліп тұратын пайғамбардың өлшемінің атын қайым дейді. Еткеннен кейін барып толық адам басталады. Толық адам, ақиқат, ең соңғы саты ақиқатқа бет алады. Өйткені ақиқат хақ бет алады. Ал ақиқатты игеру, ол қайнан ары. Шындық. Ол үшін жан 3-ке бөлінеді дейді ғой. 3-ке бөлінеді. 3 сатыны орысша айтады. 3 сатыны өткеннен кейінгі барып, жан ең соңғы әрішке береді дейді. Мен таң қалдым. Осыны бір философ қазір айтпаған. Мен Сұлтан Ыбырай деген абайтанушы арқылы осыны іздеп бек керек екенін таптық. Содан кейін әлем ғалымдардың жанды тексергенін. Сонда Абайдың 3 сатысы. Тұр, иә. Әуелі көлеңкелі, қара көлеңкелі. Одан кейін жарық қымтылады. Одан кейін мәңгілік жарық. Абай шоуын айтқан. Жердегі істеген күнәң болса, төменгі қоңыраулыға батты. Одан гөрі жерде тілеуін тілеп, біз айтқанда Құранды оқып тұрсаң, ол шипа болып жоғары көтереді. Одан кейін мәңгілікке. Өйткені зәрре нейрондар. Біз әкемізге тартқанбыз ғой. Біздің сол арқылы біздің жанымызда. Олар сол арқылы байланысып отырады. Өлгендердің өзінің 5 адам, 20 адам тірілтіп алып, қайдан сұрағанда осыны дәлелдеп береді. Сондықтан да рух, жан мәңгілік. Ол тірі адамның, сенің бойында сенің ата-бабаңның, оның орта адам атаның рухтары зәрре нейроналға бізде бар. Сондықтан да бар қазақ, бір қазақ, бар адам, бір адам. Тек ұстанымы басқа. Ұстанымызды Алла жолға салса, жаңағы иманымызды жүрекке ұйыту деген сол. Ұйыса, Абай айтқандай, бір қақты. Ғылым мен жалғыз екен мойындаған шын мүмин дегенше иранушы адам боламыз. Мүмин деген таза деген сөз. Шын таза иманды адам боламыз. Алла тағала ұлтымызды соған жеткізсе екен. Осы тәмсілдерді естіп отырған ұрын-бұтақтарымызға сана ой бітіп бір қаперіне алса екен деп тілеймін. Тұрсын ағаны Ақтанберді бабамыздың жыраудың: бала берсе тезінен, пірлердің бітсе демінен,
шілтеннің тиіп шылауы артылып туса өзімнен деген сондай өсиеті бар екен. Баланы тілегенде сол шілтеннің шылауы тисе, пірлердің демінен бітсе дейді. Оны Мәшһүр Жүсіп атамыз жалғайды ғой өзінің еңбектерінде. Ерлерден назар тимей, есек базарына делдал боламайсың дейді. Оның мәнісі дейді, кім болса да әулиелердің қолдауымен адам болады дейді. Осы туралы әулие қолдайды деген, шілтеннің тиіп 40 шілтен деген. Бұл туралы айтсаңыз. Дінді түсіндіргенде діннің фәлсефалық терминдік мағыналары мен оның көркем әдеби теңеулермен айтылған нұсқаны шатастырмауымыз керек. Ең бірінші шілте 40 шілтен дегеніміз не? Не ол өзі? Әулие адам мағрифатты біліп, тарихатты толық меңгергеннен кейін барып, хал әлқас деңгейіне көтерген адамды әулие десе болады. Ғылымның шегіне жеткен. Ғылымның шындығын біледі. Бір дүние ғұлама деген сөзді айтқанда. Ақылдың шегі. Енді сол сияқты әр ғалым өзінің заманында неше әулие болды. Біздің заманымызда әулие бар ма? Ондай ғылым меңгеріп, игеріп, дүниені өзгерткен. Абай өзінің әулие сезінбеген, бәрін білген. Енді Абайды әулие дей алмаймыз. Қазақ айтпаған. Шәкәрім, Мәшһүр Жүсіптер әулие деп айтуға болады. Олардың негіз бар. Мен екеуді жақсы білем. Ол екеуі туралы ешқашанда кері пікір айта алмаймын. Әулие емес дей алмаймын, әулие. Бірақ қай мінезі үшін? Мінезі үшін, сопылық ұстанымдар үшін бе? Әулие. Ал адамзаттық әулие деген бар ғой. Жоқтан бар жасайтын ғылымды игерген Мәшһүр Жүсіп әулие. Ол ғылымды жоқтан бар жасап жеткізіп отыр. Үйіне отын жақпай, пеш тұрмай, жылытқан ғылымның шегіне жеткен Шәкәрім әулие. Бұл біздің көркем ұғымымыз бен тебеуіміздің арасы. Ал енді шын ғылымдық тұрғылмалық бірақ. Әл-әуәли деген сөзден шыққан. Ең бірінші деген сөз. Сондықтан бұл поэтикалық ұғыммен, теңеулік ұғыммен ана ғылымның өзінде оның нақты мағынасын шатастыруға болмайды. Әулие дейміз. Бақты одан артық теңеуіміз жоқ. Ақыл ойдың иесі. Таза. Әулие. Болса сондай-ақ болар. Сол екеуінде. Бұл таза ұғым. Енді әл-әуәли, алғашқы тұңғыш. Алла деген сөздің өзінің де түбірі. Соған жетіп үшін. Мысалы, Қайым. Қайым Мұхаммедханов бар. Немене? Қиямет Қайым мен мына екі жалғанын жалғасқан тұсында өтетін, соны шектейтін пайғамбар дейді. Мен пайғамбар деп атаймыз. Ондай адам бар ма, жоқ? Әлде бұл ұғымдық терминдер. Алма ғайып деген сөз. Алма ғайыптың шекарасы Қайым. Біз оны пайғамбар деп қабылдаймыз. Сондықтан да әлгі діндағы, ғылымдағы тереңінде деді ғой. Біз сол философияға жетіп, әл-әуәриден келген кезде жаңағының бәрі өз-өзі анық болады.
Ал толық адам дайындаймыз. Толық адам дайындау үшін бір адам өз бетімен толық адамға жетпейді. Менің толық адамды бұрынғы Қазақстанның муфтиі Ержан оқып шығып, менің балдыздарым айтты, мен жездес болып келемін. Екі дүниені қалай байланыстырып айтқан, мен Тұрсын жездеме таң қалдым деп айтты дейді. Осы мынаны мен әлі Асқарды бітірген. Соны бәрі, мен оны тіптен қисын жоқ, талаптандым. Мен өзім мақтанам қазір. 75 келген адамға бір сөз мақтануға ұқсат па? Толық адамдай кітап жазылу үшін енді 50 жыл өмір сүру керек бүгін бастаған. Мен сияқты 13-15 жасынан абай оқу керек 30-ға дейін. 30-дан бастап абайды қорытып, қазақ тілінде мағынасын айтып, 40 жасқа дейін қара сөзін ұғынып, 40 пен 50-дің арасында кем дегенде мен сияқты шала араб тілінде сауаты болу керек. Мен шет тілім араб тілі. 50-ден кейін барып, оның мысалы бізге өзімізге түсінікті терминдерін тарату керек. Хоп. Мен 40 жасымда жаздым, ана күйесің жүрек сүйектегі сияқты түсінік. Содан кейін 50-ден бастап бұрынғы теркенің бар. Анау адамзаттан бүгінгі дейінгі ислами, діни, жалпы әлеми философияны оны оқып таратуға, талқылау керек. Содан кейін барып абай не депті дейді. Абайға қарап жіберсем, соның бәрі тұр. Міне, нағыз шексіз адам. Мен таң қалдым. Енді осыны абай білмейтін шығар еді, қайдан біледі? Деп, ана Бұхарайды, Ризаны, оқып, түсініп, енді осы абайды жоқ шығар деп, осы сөзді қараққа жіберсін, соның ішінде тұрады. Тек абайдың айырмашылығы, оны біздің қазақы сөзбен, ұғымын оқырманға түсірген. Сезім де бір асау ат сияқты. Тәрбиелемесең, үйренбесең, ертең алып қашып келеді. Жан, тәрбиесіз жан сол сияқты дейді. Анда қарасаң, ештеңе бағынбайтын қарама-қарсы заттардың бір-бірімен соғысу, тебісу, бағыну керек. Үйрену жүректер дейді. Осы 3 саты оғаны мен. Жаңа америкалық ғалымдар, сәуле мен зерттеп отырып, ашқан кезде бірдей шығады, таң қаласың. Мен өзім не болып кеткенін білмедім. Бірақ сол түсінгендей жазып, ойыммен қорытып, айтуға өзімді сескенемін. Сен сұрақ қойып отырғаннан кейін, еріксіз осы жерде ашып отырмын. Махаббатпен жаратқан адамзатты дейді. Абай атамыздың махаббатпен жаратқан адамзатты. Сен де сүй, ол Алланың жанынан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және хақ жолы осы деп әділетті дейді. Енді сонда және 37-ші қара сөзінде айтады ғой. Әкеңнің баласы жауың, адамның баласы досың деп. Және Шәкәрім атамыз айтады ғой. Адамдық борыш ар үшін, барша адамзат қам үшін, серт берген еңбек етем деп, алда қатар таң үшін деп. Және сонда осы абай аталарымыз ұлттық деңгейден асып, әлемдік деңгейге көзқарасы сонда барша адамзат баласы үшін қызмет еткен болып тұр ғой, осы өлеңнің мағынасын ашсаңыз аға. Адамзаттың бәрін сүй идеясының мағынасын ашсаңыз. Егер ол ұстанымды оқып, біліп, түсініп, зерделеп, жүрегіне
Çiğmasa Мгм. абай болмас еді. Мгм. Біз жаңағы айтқан сөздерді қазақ тілі мен қазаққа атқан түсінікті болу үшін әсерлеп айтып. Мгм. Махаббат дегеніміз не? Не өзі? Не махаббат? Махаббат енді оның түрлері көп қой. Біз оның жанға, денеге біткен, жанға біткен сезімдегі, Мгм. пәндәуи сезімдегі мағынасына түсіреміз. Иә. Егер де жаңағы жан тұрғысынан алсақ, Мгм. жан мен жанның бір-біріне тартылысы болады дейді. Мгм. ынтызарлығы болады. Міне махаббат. Егер ол екеуі бір-біріне, оның аты да махаббат. Тартылыс болмаса, дүние шат-шайқай шығып кетеді. Мгм. Енді олар бірден барлық зат бірден тартылып бір ұйымға шығуы ол да мүмкін емес. Өйткені олар суыту керек, өйткені дүние жанып кетеді. Мгм. Мына дүниенің атом осылай айналып кетеді. Жанып Мгм. кетеді. Сондықтан да жанның әлгі өзара тартылуы, біртектес заттардың тартылуымен ажыратылуы, және әр түстілердің өзара бейімделуі үшке бөлініп, ана жаққа тартқанда да жаңа үш затқа бөлінеді дейді ғой, нейрондардың зәрлер, олар да сол тартыспен кетеді. Түбі Мгм. ең асыл дүние, бірақ осылай әрш. Біз ғарыш дейміз, әрш, сәуле. Сәуледен тұратын жұдырықтай ғана. Ал біздің миымызда 35 миллион нейрон бар екен. Мгм. Ай, миллион деймін ғой, миллиард. Мгм. Бір минутта 2-3 миллиард нейрон бір-бірімен байланыс жасап шығу керек. Әйтпесе тілің күрмеледі, көзің кетеді, жетпейді. Қандай жылдамдық. Мгм. Ал сол нейрон жан өлгенмен нейрон өлген жоқ қой. Өлмейді ғой. Ол Иә. нейрондар өлетін болса, мысалы тірі адамдардың бәрі өліп қалады. Мгм. Нейрон бір ғой. Атасында да бабасында да бар. Ол жан анда кетті. Мына жаннан ұшып кетті. Бірақ оны америкалықтардың айтуы бойынша жаңағы немен тексеру, жапондар бар. Иә. Құран оқыған кезде жаңағы өлген адамды өлтіріп, содан кейін жанын жіберіп жанды. Жаңағы Құран оқылған жерде атасы. Сол жерде адам рух дейміз ғой, рух, нейрон. Сол жерде жылынып, сол жерде тұрады екен. Мен оқып жатсам, менің әкем зәрем бойымда ғой, үзілмейді. Сол арқылы жылынып, жаңағы қара көлеңкелене жоғары көтеріле береді. Сондықтан да парыз дейтін. Мгм. Сондықтан да біз оны жан, рух дегенде таза физикалық зат ретінде емес, біз оны рух ретінде түсінеміз. Енді біздің миымызда 35 миллиард нейрон тұрса, біз білмейміз. Иә. 2 миллиард, бір секундтың ішінде байланысып үлгеру керек. Мгм. Бұл кәдімгі қазір ашылған, толық мойындалған шаңдылық митохондрия дейді, өзінің несі бар. Ал жан адамның бойындағы 0,3 грамм. 26 жыл зерттеу бойынша 12 грамм деді, одан кейінгі соңғы қазіргі мысалы адам тылсымға сақ қойған, жан шыққан кезде жаңағы дене барлық бір адам емес, мыңдаған адамдар 0,3 грамм жеңілдеп салады. Жан кетті. Мгм. Жанның салмағы ешкім көріп тұрған жоқ. Мгм. Сонда ол жаңағы нейрон, митохондрияда өзінің заңдылығы. Көзге көрінбейді. Мгм. Бұл адамның мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла деген сол. Мгм. Иә. Сол жұмбағымсыздан мұңмен жалғыз алыстым.
кінә қойма дейді. Өйткені шындық үшін, ақиқат үшін, иә, рух үшін, ал мәдениет көгенде ар ілім үшін қызмет еткен одан таймаған. Ар ілімінен таюға болмайды. Мысалы, қанша кішкентай тап-таза суға сондай сақпын дегенмен де кішкентай микроб салып жіберші. Бір жаңағы су бұзылып кетеді ғой. Жан дегенде кіршіксіз болу керек. Сондықтан да бұл үлкен философиялық мәселе. иә. Мына жерде аға Абай атамыз да айтады ғой. Біздің дейді Абай атамыз өз қара сөзінде. Бұрынғы ата-бабаларымыздан екі қасиетіміз, асыл қасиетін бұрынғы ата-бабаларымыздың қазір айырылып қалдық дейді ғой. Біз қазір бұрынғы ата-бабаларымыздың екі асыл қасиетінен айырылып қалдық дейді. Сол екеуінен айырылғаннан кейін қазіргі мына жасап жатқан ғылымымыз да, өнеріміз де адамшылыққа ұқсамай сайтандыққа тартып бара жатыр дейді. Ол екі қасиет не десек, бұрынғы елбасыларымыз халыққа жақын жүреді екен, әділ болады екен дейді. Елдің қамын жеген сондай әділ басшылар болған екен дейді. Екінші қасиет не десек, ол әруақ айтылып, әруақ шақырылып, сол ұрандап, әр рудың сондай ұран айтылғанда намысқорлық болған екен, намыс. Ұлт намысқорлықты айтып тұр. Осы екі қасиетімізден айырылғаннан кейін өнеріміз де, ғылымымыз да сайтандыққа тартып барады дейді ғой. Сол асыл қасиеттерін аға қазіргі бойымыздан жоғалтқан. Қайттан осы қазақтың бойына қалай қондыра аламыз, қалай әкелеміз, қалай осы күні соны тура сол Абай айтқан нәрсені орындау керек. Әділ адам, әділ билік беру керек. Билікте, оқуда, ісімізде, әрекетімізде әділдікті басшылық ету керек. Сол әділдіктен таңдалып барып бір көсем шығады. Әділдік. Абайдың тағы айтқаны бар ғой. Ол үшін танымадық, жадымадық, жақсыға бір іргелі. Пәле салып, қолын алып, аңдығаны өзері болмау керек. Бізде осындай. Екінші, бір жерде отырсаңдар, басын қосып, бірің сөйле, сөзім тасып дейді. Бірі сөйлеп, талдап, бір сөз шығарып, жеткізіп отырса, бірлігі дамиды. Бірлік болу керек, иә? Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ. Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ. Сапырылды байлығың баққан жылқың дейді. Бірлік беру керек. Шын пейіл, иманның бір шын пейіл ықылас болу керек. Содан кейін береке кетіру керек. Оның шоу болмаса, экономик не шығады? Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ. Шын пейіл. Идеология керек. Идеяға бағынған идея. Сонда біртұтас экономика керек, жаңа Алашта айтылған. Береке керек. Асты үстіңгі жердің байлығын игеру керек. Бір мақсат. Сонда жетеді. Тұрсын аға, мынау Шәкәрім Құдайбердіұлы 1918 жылы Абай журналында 3 санында мақала жарияланады. Ұлтшылдық туралы деген. Сол кезде айтады өзі. Абай санының 2 номерінде жарияланған Мәнен бауырымыздың ұлтшылдық туралы мақаласына жауап берейін деп жазады ғой Шәкәрім Құдайбердіұлы. Сол кезде айтады. Мәнен бауырымыз айтады дейді. Ұлтшылдықтан мәдениет туады, мәдениеттен адамшылдық туады деп айтты дейді. Оған енді қандай дәлел керек? Дәлел керек қой деп айтты дейді. Дәлел керек. Мысалы, қазіргі Европа жұртын алайық. Олар ұлтшылдықтың ең жоғары сатысында тұр.
мәдениетті жасап тұр, бірақ олардан адамшылық шығып тұр ма деп өзі жауап береді ғой Шәкәрім атамыз. Оның асса дейді, ұлтта ең жоғары асса ұлтқа жетіп тұр дейді, қалса өзімшілдіктен асып тұрған жоқ. Ал бұл ақжүректілік туғыза алмайды ғой дейді. Ұлтшылдық ақжүрек туғыза алмайды деп тұр ғой. Ал біз ақжүрек дегеніміз ол барлық адам баласына жан ашып, бәрін бір бауырындай көру деп осы мақаласында айтады ғой. Жалпы айтайын деп тұрған идеясы ақжүректілікке жетуді айтып тұр ғой. Ақжүректілік идеясы туралы айтсаңыз, Абай мен осы Шәкәрімдегі. Ақжүректілікке қалай жетеміз? Бұл қоғамның ең жанталасқан кезіндегі сананың жанкешті күрестер. Сенің айтып отырғаның екеуі де бір ақсыз. Тек екеуі қай көзқарастан тұрып айтып отыр. Мәннен Тұрғанбаев не мақсатпен айтып отыр? Ол бас-басына би болған өңкей қазақ. Мінекей бұзған жоқ па елдің сыйқын. Білім жоқ, оқу жоқ, шын қарекет жоқ. Ол үшін игеру керек. Ол үшін намыс керек. Мәдениет керек. Ұлтты ең бірінші ұлтыңды сүй. Сен бойындағы барлығыңмен ұлтыңды сүй. Ол ұлтыңды сүйгенде намыстан соғышы. Ол ең бірінші ұлтыңды кім екенін таны. Содан кейін намысыңа ие бол, содан кейін күрес дейді. Ал Шәкәрім ол анау өте мақсатты көздеп отыр. Ол намысын қайыр, адамгершілікке жетсе, одан кейін ұлттыққа жетсе, одан кейін намыс, ол намыс қайда барады? Неге жұмсайды? Ал осы дүниесі солай болу керек. Ал мына жерде екі дүние емес, үш дүниесі, төрт дүние соғысып тұр ғой. Сондықтан ол әлгі революциялық күрестің, саясаттың мақсаты өзі жағдайға байланысты өзгеріп қолданып тұрсыз. Ол кезде ұлттың бірлігі болмаса, сен жаңа бәрі бос болып шықты. Ғази Нұрмұханов атты да тастады. Ары таза, мұсылман, әскер. Не болды? Кім қорғады? Сондықтан шындық, ақиқатты көздеп, шындыққа қарап іс-қимыл жасау керек. Ол екеуі философиялық көзқараспен талап, өмірдегі айқаспен тұспа-тұс келе бермейді. Өмірдің заңдылықтары. Тұрсын аға, бүгін мына келгеніңізге рахмет. Сұхбат беріп осындай Алаштың мұраларынан, Абай атамыздың осы қалдырған осы толық адам ілімін айтып бердіңіз. Рахмет аға, ұзақ жасаңыз. Әрқашан осы қазаққа береріңіз мол болсын. Алаштың осы идеясымен, Абайдың толық адам идеясымен, қазақтың осындай қазіргі жалындап тұрған жастарының сондай рух сыйлап, ол жастар еліміздің ертеңінің тірегі, ұлтының ұстыны болсын деп деген ниеті біздікі. Құрметті көрермен, бүгінгі Тұрсын ағамызбен болған осы келелі сұхбатымызды қорытындылаймыз. Рахмет сіздерге. Әрқашан осындай игі істердің басқасында жүрейік. Келесі кезде жеткенше аман сау болыңыздар.